Мен сол бүкіл Қазақстан әйелдерінің талабы әйелдердің пенсия зейнет жасын 61-ге қалды, 58-ге бізге бермейді, сол 61 жаста 10 жылға тоқтатса деген өтініштерді, талаптарды. Біз әр жерде осында, осы Алматының өзінде мирный митинг дейді ғой, келісіммен біздің бие шыққанбыз, әйелдердің өзімізді айтып, көп депутаттармен біз кездесті. Ол кісілердің бәрі жарайды, біз айтамыз, қозғаймыз деп жатыр. Енді осы оразада Алла беріп сізге келіп отырмыз. Сізді осы жақсы деп мақтап. Кім мақтап жатыр? Айтпаймыз. Біздің Астананың қыздары. Енді ол Алла беріп сізге келгеннен кейін біз үмітіміз өте зор. Сізде осы біздің әйелдердің талабын, пенсия жасын 61 тоқтатуын сізде қозғайды деп қарастырады деп үміттеніп отырмын. Қазір өздеріңіз білесіздер, бүкіл әйелдердің денсаулығы жоқ. Менің өзімнің туыстарымнан 50-55 жетке қайтыс болғанда көп. Мен өзімнің Семей облысының. Полигон білесіздер. Және денсаулығын қазірдің өзінде мына саусақ уже қисайып қалды. Мен әлі 60-тар болған жоқпын. Практикадан өтемін. Енді ол жанғы саусағымыз, давлениеміз бар, әртүрлі ауруымыз өте көп біздің. Қазір біз былай шыққаннан кейін біраздан көрсең, бетімізді маскамыз шешілсін, білесіздер, жапалып қаламыз. Сондықтан да сіздерден талап еткеніміз бүкіл депутаттармен кездескенде айтатынымыз, мына әйелдерді шырылдатпай, аналарды шырылдатпай, осы бір зейнет жасымызды тоқтатса екен меніңше. Сол біздің талабымыз. Үміт артып, осы сіздерге келіп отырғанымыз. Енді осы Алматыдағы тағы бір қоғам қайраткері Талғардан келіп отыр. Мен Талғар қаласының тұрғыны, Тайғұлова Ләззат Бейсеновна. Мен неше түрлі жұмыс істедім, легализация кезінде де, перепис населениеда. Мына қалада отырып жылы жерде істейтін адамдар, ауылдық жердің адамдары мүлдем түсінбейді. Ауылдың әйелдері мүлдем жұмыс жоқ. Істейді қара жұмыс, страховка жоқ, медицинский. 5-10 теңге алады. Не докторға қаралмайды, сұрларын көрсеңіз тістері жоқ, судан сұр жоқ. Барлықтары мына Талғарда, дачаларда тұрады, переписта көрдім. Тура индийский трущоба көрген болдым. Сенесіз ба? Халықтың мүлдем тұрмысы нашар. Мына Алматының төңірегінде біз ғана кішкене жақсы тұратын шығармыз. Халықтың тұрмысы өте нашар. Жұмыс жоқ, бәрі ауру адамдар. Сондай жағдайда әйелдердің жасын өсіру ол дұрыс емес деп санаймын. Өйткені ауылдың адамдарының жұмысын сіздер қаланың жұмысымен салыстырмаңыздар. Олар деген, мен былтыр тауға барып, ағамның ұлының несінде көрдім. Жазды күні қар жауады. От жағады. Ол Европамен салыстырмақ түгіл, біздің Алматымен салыстыруға келмейді. Ауылдағы әйелдердің бәрі жұмыс жоқ, не больницаға қараламайды, не ол бәрін 61-63-ге дейін көтереді. 55 жастағы әйелдерді көрдім, жүре алмай жүрген. Сондықтан да ең бірінші заңды қабылдағанда ол парламентта отырып, бастықтар өздерін ғана ойлайтын шығар, олар жылы жерде қиын жұмыс істемейді. Өзіңіз ойлаңызшы, 61-дегі әже алма теріп жүрсе, помидор теріп жүрсе, болмаса деген ана тауда қитеріп, от жағып, малмен жүрсе, қалай олар? Олардың денсаулығы мүлдем шыдамайды. Ол мына бізде Алматыда бәрі жақсы, а былай шықсаңыз, мына 50 шақырымнан ары қарай нищета бізде Қазақстанда. Ауыздарында бір тісі жоқ. Мен үлкен кіші деп қалдым. Сөйтсем менен кіші екен жас. Вообще, менің өзімнің племянницам бар, менен 5 жас кіші. Сұрына қарасаңыз, менің жанында кемпір мүлдем. Сендер докторға қараласыңдар, мен докторда қарамайды. Өйткені страховка жоқ. Жұмыс болған кезде біресе тауық базға барып, жұмыртқа сортировать етеді. Ешкім страховка төлемейді. Өйткені олар талап етсе, ол жұмысты да істеткізбейді. Ең өкініштісі бар ғой, қараңыздаршы, біздің Қазақстанда ғана 58-61. Өзбекстан, Тәжікстан, Россияның өзінде 55-тан шығады. Соған бізде қаңғысқан біз жұмысын, жарайды, жұмысын жақсы болып тұрса, үйің болып тұрса, мен өзімнен 15 жыл болды квартира тұрдым. Ол ел болмаған емес, болды.
сондықтан біз айтамыз, неге біз ана мысалы біз өзіміз өзбектер, тәжіктер шындықтан білмейміз иә, олар әйелдерін жақсы құрметтейді екен. Жұмыс істейді. Қарақалпақ бәрі 55-тен шығады. Біз әйелдер 58-ден көп көріп 61. Енді 61 тағы да сол жайында. 1,5 миллиард халқы бар Қытайда 57 жас. Біздікі ұят қой вообще. 20 миллион Қазақстанда халық. Қытайдың бір қаласы. Бәрліктеріңіздің аналарыңыз бар, әпкелеріңіз бар, қарындастарыңыз бар, әйел жасын түсірсін деп, ең бірінші тәрбие ғой ол. Үлкен кісі тәрбие. Мен, например, немерелерім үйге келсе, біледі, апа қазір телефон бәрін жинап алады, далаға шығып ойнаңдар, болмаса деген бірден істетіп қоямын. А қазір жастар қалай? Мазамдамасын телефонды беріп қояды да, өздері кірін жуады, тамағын істейді. А әжелер үйінде болса қарайды бала. Әжелердің бәрі 60-қа дейін жүрсе, балалар уже 20-ға келеді, оларға әженің қажеті не? Бәрі телефонның арқасында мен немерелерім қазақша сөйлемейді. Мен маған кішкентай кезінде үйде тұрды, қазір маған обидно, бөлек шыққалы только орысша сөйлейді. Екі кішкентай орысша сөйлейді. Менің қолымда тұрған екеуі қазақша сөйлейді, ана екеуі мүлдем сөйлейді.